Бүгін пайтақт көшелерін жүріп өткен адамның зейіні ашылып, рухлануы табиғи жағдай. Өйткені бір пайтлардағы пәскелтек жайлардың орнында зәулім-зәулім ымаратлардың бой тіклегені көрген көзді қуандырады. Ал атырап аймақтың азадалығы, әлуан түрлі гүллерден таралған хош иістер бүгінгідей аспаны ашық, тыныш тату күндер үшін шүкіршілік сезімдерді оятады. Сізбенен біз дерлік әр күні бұл орыннан өтер екенбіз, әр маусымның ынжықлықларына қарамай қызмет етіп келатырған Нөкіс қалалық абаданластыру басқармасы қызметкерлерінің пидайлықларын әрбір заманласымыз терең аласа керек. Өйткені қаламыздың күн сайын шырай ашып, тазалығын сақауда, атырап аймақты көгалландыруда тарау қызметкерлерінің орны күреулі. Бүгінде күндегідей өз жұмысын көше бойларына сән беру мақсатында газон егу жұмыстары менен басталған заманласымызды сәубетке тарттық. Нөкіс қаласының үлкен көшелерінің бірі Қарлыбақстан көшесінің екі бойына газон егу, көкілім жарластыру жұмыстары алып барылып жатыр. Тигарғы мақсатымыз қаланың шырайына шырай қосу, көкілім жарластыру. 10 күн шамасында боп қалды газон егіп тұқымнан еккенімізге. Бұл жүзі жақсы шығып жатыр деп ойлаймын. Қарлыбақстан көшесі бойында жасаушы қораларына ілтимасым, бұл алдындағы өздерінің алдындағы қитақ жерлерінде азғантай қитақ жерлері бар, әм соларды көкілем жарластырса, әм біздің бұл көшеге шырай қосып отқанымызға оларым өз үлесін қосса, мақсатке муафық болады деп ойлаймын. Себебі жасыл табиат бізден кейінгі келешек әулеттің жақсы өз прожынуына үлкен пайдасын тигізеді. Дұрыс, заманласымыздың атап өткенінде бізді қоршаған атырап аймақтың тазалығына, оның гүлдеп рауажлануына әрбіріміз үлес қосуымыз керек әлбетте. Бірақ арамызда сондай адамлар да бар, ымарат алдында шығындылар жиналған өз аймағын көгалландыру түе, абаданластыру жұмысларына да бипаруалық пенен қарап отыр. Төрткіл гүзәрі жол бойындағы орынларға тарау қызметкерлері тарапынан әр түрдегі гүлдер отырғызылып, бұл орында жұмыслар жәмілескенлік пенен дауам етіп жатыр. Көше бойларына сән беріп тұрған декоратив, саяманлы түрлі тереклер бұл орында жасаушы аймақ бұқараларына да өзінің пайдасын тигізеді әлбетте. Бірақ бұқаралар бұл орынның тазалығына ітібар қаратып атырма. Мен өз жұмысымды жақсы көремін. Шығындыларды таслап кетеді. Қасымыздан сыпырып атырған кезімізде жас жігітлер шемішке шағып өтеді. Солардан ілтимас. Біздердің жұмысымызға да мына қаламыздың пайтақтымыздың тазалығына ітібар берсе, шығындыларды қойып кетеді. Үйінен шыққан шығындыларды. Соны алып, мусор точкаға апарып қойса болар еді. Соны ілтимас етер еді. Қаламыздың жайнап жасынауына өз үлесін қосқан болар еді. Хақиқатында да біз дөретушілік жәмәтімізбенен абаданластыру басқармасы қызметкерлері тарапынан алып барылып атырған жұмысларды көзден өткереді екенбіз, айрым жастардың ітібарға лайықлы орынларда тәртіпсіздік етіп, әр қилы ішімдік ыдысларын кез келген орынларға таслап кеткенлігіне кеуліміз хабарды. Дерлік әр күні бұл атыраптың тазалығына ітібар қаратып, сыпырып, абаданластырып атырған қызметкерлердің минетлерін пісент етпеушілік бұл тұрпайылық болып түйіледі. Өйткені бір инсан бұл орынларда жәннет мәкан құруға талпынса, басқасы келіп, бұның керісін ісілемекте. Пайтақтымыз Нөкіске келсек, Нөкісіміз жылдан жылға абаданласып баратыпты, рауажланып баратыпты. Әсіресе мына абаданластыру мекемесінің қызметкерлерінің жұмысларын жақсы бағалағым келеді бұлар. Бір жыл 365 күн болса, сол 365 күннің барлық күнінде жұмыста жүргендерін өзім байқап барып жатырмын. Рахмет бұларға. Міне, мен жастарды, үлкен жастағы адамдарды да пайтақтымыздың гүлденіп рауажлануы үшін өз үлесілерін қосуын тілеймін. Экология жағынан мына тереклерді қанша хауа шығарады жастарға, тереклерді сындырмауға шақырамын. Мына пайтақтымыздағы ескерткішілерге де жақсы ітібар беру керек, бұларды сындырмау керек. Міне, әмме халықты өзінің есігінің алдында қитақ атыз болама, барлығын көшесінде тазалықларға, экологияны жақсы сақлауға, тазалықты күшейтуге шақырып қаламын. Халқымыз әзелден тазалық бар жерде пайыз берекет болады деп бекарға айтпаған. Солай екен тазалықты, пәклікті ең дәслеп кеулерден баслап, бізді қоршаған атырап аймақтың тазалығына елі де ітібарлы болайық. Ең бастысы экологиялық мәдениетті жетілдіріп, қоршаған орталыққа саламат көзқарасты қалыптастырайық.